төтенше жағдай кезіндегі жұмыс және жаңа технологияларды енгізу барысымен танысу үшін қазақстан республикасы ішкі істер министрлігінің орынбасары сәкен сәрсенбеков түркістан облысына арнайы іссапармен келді ол облыс әкімі өмірзақ шөкеевпен бірге жаңа әкімдік ғимаратында орналасқан ахуалдық орталық пен 109 қауыр желісінің жұмыстарымен танысып өзінің оң бағасын берді коронавирусқа байланысты ел аумағында төтенше жағдай енгізілген кезден бастап 16- наурыз күні түркістан облысында covid 19 тоғыз ахуалдық орталығы ашылған болатын бүгінде орталықта тұрақты түрде жеті талдаушы 24 төрт те жеті форматында жұмыс істейді шетелде тәжірибе жинақтаған арнайы сарапшылар бес базалық бағыт бойынша ауқымды жұмыс атқарады денсаулық сақтау білім беру қауіпсіздік азық түлік бақ және әлеуметтік желілер сияқты басым бағыттар бойынша күнделікті мониторинг жүргізеді карантиндік шектеу шаралары бойынша орталық облыс 16 16 өңір мен қаласынан 119 мобилді топтың деректерін және жүргізілген жұмыстар туралы есептерді жинақтайды барлық танымал әлеуметтік желілердің жазбаларын талдау және бақылау қолғалында түркістан облысы полиция департаментінен 2019-2020 жылдардағы қылмыстар мен оқиғалардың барлық түрлері бойынша деректерді тұрақты өңдеу және талдау күнделікті жедел мәліметтерге мониторинг жүргізу жоспарлануда әлеуметтік маңыз бар азық түлік өнімдері бойынша мониторинг жасау өңірдің ауыл шаруашылығы өнімдерін өндірушілер бойынша талдау жер учаскесінің кадастрлық нөмірлерін отырып екі пайдаланудың тиімділігін анықтау үшін егістік жер аумағы туралы мониторинг және талдау өткізді кез келген уақытта түркістан өңірінің барлық саласы бойынша төтенше жағдайларға тез арада әрекет етуге бағытталған әмбебап орталығының жұмысы облыс әкімі өмірзақ шөкеевтің жіті бақылауында маржан жорабай рауан тастанбеков жаңалықтар